12 жасқа толған балаларға арналған. Көз жанарынан айырылған немесе көру қабілеті нашар адамдар да адамзат игілігі үшін тер төккен. Олардың әрекеті мен өмір жолы көпке үлгі бола алады. Армысыз қымбатты телекөрермен, Маңғыстау телеарнасының эфирінде жігер бағдарламасы. Хабарымыздың бүгінгі санында көз жанарынан айырылса да қоғам өмірінен тысқары қалмаған зағип жандардың жігері туралы айтпақпыз. Арна қосулы болсын. Жарық сәулені көрмесе де, тарихта есімін алтын әріптермен жазып қалдырған тұлғалар баршылық. Мәселен, Илиада мен Одиссея эпостарын жазған Гомер, зағиптардың алфавитін құрастырған Луи Брайль, дүние жүзіне есімі белгілі қоғам белсендісі Джозеф Пульцер, ерекше талант арқылы ән әлемінің жұлдызы атанған Андреа Бачелли, ағылшындардың құқық қорғау саласын басқарған Дэвид Бланкет, асқан шешендігі мен суырып салма өнерімен танылған қазақ ақыны Шөже Қаржаубайұлы бар. Бүгінде көру мүмкіндігінен айрылса да, жігер жасымаған жандар ел қатарлы еңбекке араласып жүр. Бүгінгі біздің кейіпкеріміз Берік пен Амелия өмірдің түрлі сынағына төтеп бере білген жігерлі жандар. Берік Қызылорда қаласының, ал Амелия Бейнеу ауылының тумасы. Беріктің көзі туғанынан көрмейді, ал жары Амелияның жүре келе көз көруі нашарлап, 25 жасында қос жанарынан айрылады. Алайда қос азаматты тағдырдың сыны сындыра алмады. Жалпы мен зағиптар жағында жанұясында келгем, әкем де шешем де екеуі де бірінші топтағы қызымыз ретте. Бірақ үйде екі ұл бір қызбыз, менен кейінгі қыз да ұл да оларды құдайға шүкір көз жанарлары жақсы. Мен Алматы қаласында школ-интернатта тәрбиелендім. Островский атындағы көздері көрмейтін және нашар көретін балалар мектебінде білімді сол жақта алдым. Иә, Беріктің мүмкіндігі шектеулі болғанымен, оның ерік жігері қарапайым жандарға қарағанда әлдеқайда қайратты, мықты. Оның көз алды түнек болғанымен, түпкі санасы жарық. Ол қоғамның белсенді бір мүшесі екенін, өмірдің өзге де мүмкіндіктері бар екенін, жарық дүниеге келгеннің өзі, оның атқаратын өз миссиясы бар екенімен түсіндіреді. Бұл өмірден түңілмеу керек, нәрмал керек, мен енді шынын айтқанда мен өзім ешқандай қиындық туған басымда ондай не өткен жоқ, мен стресс не дегенді білмеймін. Өткені мен жаңа айтып өткендей, менің анам да әкем де екеуі де бірінші топ көз мүгедек, және мен туғаннан осындай болғандықтан мен қалыптасқанмын. Егер де мен 40 жасқа келіп 45 жасқа келіп тап осы күндері көрмей қалсам, ол маған ауыр тиеді. Иә, көзі көрмесе де көкірегі ояу Берік мектепті аяқтай сала еңбекке ерте араласты. 16 жасынан бастап 27 жыл темір қақпақтар дайындайтын цехта жұмыс істеп, зағип ата-анасына қолғабыс болды. Артынан ерген бауырларының өсіп жетілуіне көмектесті. Бірден мектепті бітірісімен сол бірден өзім жұмысшы болуды ұйғардым да, сол өзім туған жеріме бардым да, сол жұмысшы болып кеттім. Жұмыс істегенде біздер металл деген цехта жұмыс істедік, мына крышка шығардық, крышка жаңағы кәдімгі дүкендерде сатылатын помидор, соленый помидор, огурчилер болмай ма, соның бетіндегі қақпақ бар емес па? Сол қақпақтарды сол зағиптар шығарады негізінде. Қызылорда қаласында шығарады, әлі күнге дейін бар, Алматы қаласында да шығарады ондайды. Сондай жұмысты негізі зағиптар істейді. Иә, Беріктің қызметке ерте араласуы қоршаған ортаға бейімделуіне, қоғаммен байланыс орнатуына үлкен сеп болды. Өмірлік жары Амелия мен ол Алматыдағы зағиптарды оңалту орталығында танысып, табысады. Мүмкіндігі шектеулі жан өзіне өмірлік жар етіп, тағдырлас замандасын іздегенін айтады. Біз екі жақ, екі қаладанбыз, бір Қазақстанда тұрғанда, мен Қызылордадан, бұл Ақтау жақтан, сол бір жылдай хабар алып жүрдік қой.
2015 şilde ayında qoşuldum. Özümnün taqdırlasım men ağlayın dedim. Aytpışa azamatlar var biz sıyaqta azamatsa da. Joq, men közüm körmegendikten men savalmasam, ikiwi birdi qalay tırasındar degen sonday özümizdin aramızda da jigitler de var. Men aytdım şeydi, "Bu bolay qatelespeñdir men degen özüm şanıyamda men akemde görmey, çeşemde görmey." Сол себептен мен маған ондай не қиындық болған жоқ. Америя көп балалы отбасында дүниеге келген. Туғаннан пысық, білім құмар бой жеткеннің 10 жылдық мектепті аяқтап қалған шағында көзінің көру мүмкіндігі баяулай бастайды. Ата-анасы Амелияның көзін емдетуге тырысқанымен еш нәтиже шықпады. Жаны жараланса да Амелияның жігері жасымады. Ол мүмкіндігі шектеулі екендігіне қарамастан, аудандағы зағиптарға арналған кітапханадан білімін шыңдап, зағиптар қоғамының ұйымдастыруымен өткен облыстық сайыстардан жүлделі орын алып жүрді. Заманға сай өз бетімен ұялы телефон тетіктерін меңгеріп алды. Байланыс арқылы достар арасынан Амелия өзі секілді жан дүниесін түсінетін тағдырлас азаматты жолықтырды. Мұхамбетова Амелия біздің анамыздың 8-ші дүниеге келген 8-ші құрсағы және менен кейінгі сіңілім. Өзінің мүмкіндігінде шек болмайтындығын дәлелдеп жүрген жігері жасымаған жан. Көзі көрмесе де өмірге деген құлшыныстары өте жақсы. Отбасын құрғаннан кейін осындай жеңістерге Ақтау қаласына барып жеңімпаздарға жеңімпаз атанып жүргеннен кейін әлде де болса ары қарай білімдерін жетілдіру, дамыту мақсатында Ақтау қаласына көшіп кеткен болатын. Енді бұл Амелия Ақтауға барғаннан кейін жұмыспен қамту арқылы массаж маманы бойынша бір айлық курстан да өтіп еңбек етіп жүр. Қазіргі таңда жолдасы Берік, яғни біздің күйеу баламыз, екеуі сол жерде жұмыс жасап жатыр. Амелия Мейірбике колледжінің массаж маманына оқуға түсті. Ал қазіргі таңда екінші курсында оқып жатыр. Мінекей, не деген бойындағы жігерлік, не деген құлшыныстық. Екеуі де қазіргі таңда ешкімге салмақ салмай, алақан жаймай, бақытты, жақсы, әдемі өмір сүруде. Біз соған ризамыз. Әрдайым ізденісте жүретін Берік пен Амелияның бір шаңырақ астында тұрып жатқандарына биыл 8 жыл толды. Тұрмыстық жағдайға бейімделген ерлі зайыптылар сыртта сүйемелдейтін жанға мұқтаж болғанымен үй шаруасын өз беттерінше жасайды. Күнделікті ас әзірлеу, ыдыс жуу мен үй тазалығын сақтауда ерлі зайыптылар ешкімнің көмегіне жүгінген емес. 2015-те Бейнеуде тұрдық, кеше 21-ге дейін. Сосын 21-ші жылы осы Ақтау қаласына көшіп келдік. Сол Ақтау қаласына келгеннен кейін мына кешегі 22-ші жылдың маусым шілде айларында осы Құралай апайдан келіп не қылдық? Массажный курс оқыдық. Оны бітірдік, сертификатымызды алып, енді мына осы апай осы арадан салон ашып, біздерге зағип жандарға жұмыс орнын ашып беріп отыр енді. Аздап, азды көпті адамдар келетін клиент, жаңа пациенттер бар. Сосын Амангелді аға қалаға шақырып, қалаға келсеңдер, осы жақта көп мүмкіндік бар ғой анау. Аудандық жерден қарағанда деп, әрине деп сол осы жаққа келіп, Құдайға шүкір, қазір сол сөйтіп жұмыстанып жатқан дейміз ғой. Қос шырағынан айырылған зағип жандар өз ғұмырын мазмұнды да мағыналы өткізу үшін қаншама тер төгетін көпшілік түсіне бермес. Алайда Берік пен Амелия тағдырдың тауқыметіне мойыған емес. Қоғаммен етене араласып, ізденіс үстінде жүреді. Мәселен, Амелия массаж мамандығы курсымен шектеліп қалған жоқ. Мейірбике колледжінде массаж бойынша теориялық және практикалық білімін алып, қабілетін шыңдап келеді. Осы былтырдан бері Амангелді ағаның арқасында осы жаққа келіп, қазір медколледж оқып жатырмын. Медколледж, Мейірбикесі массаж мамандығын алып жатырмын. Жастайынан білімге құмар ізденімпаз Амелияның ендігі арманы қоғамға қажет маман болу. Бұл жолда ол аянбай еңбек етіп, білім алудан, үйренуден жалықпаймын дейді. Зағип жанның өмір сүруге құштарлық пен еңбекқорлығын ұстаздар да жоққа шығармайды.
Амелия Рахметовна осы бізде 2022 оқу жылынан бастап бізге сентябрьден оқуға келді. Бұл кісілер бізде инклюзивті топта оқиды, массажист мамандығында. Бұл кісілердің оқуға деген талпынысы, үлгірімі өте жоғары деп айтуға болады. Инклюзивті топ деп айтпасақ, сабақ оқу, сабақ жүргізу процестері, үлгірімдері, сабаққа қызығушылығы өте жоғары бұл кісілердің. Олар кез келген қиындықтарды жеңген сайын өмірге деген құлшыныс артады. Бұл сезім оларға рухани күш, тың ойлар мен армандар ғана сыйлап қоймай, бойларына жаңа істерді бағындырар жігер жүктейді. Берік пен Амелияның басына түскен сынақты бірге еңсеріп, бірге өмір сүріп келе жатқандығы соның дәлелі. Болашақта бірге болама деп арманымыз етіп отырмыз. Осы хабарды көре отырып, көрсе өздері ойланар енді. Жігер адамның түрлі қиындықтарды саналы түрде жеңе білу қабілеті. Адамның мінезінде жеке басының жігері басты орын алады. Бүгінгі кейіпкерлеріміздің өмірді сүюге деген құлшынысы тағдырына налыған талай жанға жігер берері сөзсіз.